Шекспирдің әйгілі «Гамлет» трагедиясы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында өтеді. Екі сағатқа созылатын қойылым сіздерге терең ой салары сөзсіз. Не себепті «Гамлет» үшін өмір соншалықты құнсызданды? Оның қанатты сөзінің мағынасы бүгінгі күнге қаншалықты қатысты? Театрға келіңіздер, осы сауалдарға жауап табасыздар. Михаил Лермонтов атындағы орыс драма театры өнерсүйер қауымға «Бөгде адам мен отбасылық портрет» атты комедия ұсынады. Күлдіргі оқиғалар Виктор есімді жас суретшінің деревняға жұмыс істеп келген сәтінен басталады. Ол өзі бөлме жалдап тұрған пәтер иелерінің мінез-құлқына таң қалса, ал шағын отбасының мүшелері Виктордың бойынан оғаштық байқайды. Түсініспеушілік көбейіп, отбасы тіршілігінің шырқы бұзылады. Күрмеудің шешімін спектакль барысында біле аласыздар. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры Шекспирдің «Отелло» трагедиясының желісі бойынша қойылатын «Павана Мавра» балетін тамашалауға шақырады. Михаил Лермонтов атындағы орыс драма театрының кіші залында Антон Чеховтың «Шағала» комедиясы сахналанады. Қойылым әр кейіпкердің өзіндік мінез-құлқын шебер суреттеу арқылы бүкіл адамзаттың болмысына әйгілейді. Чехов пьесасының сан қатпарлы болып шыққандығы соншалық, оның мән маңызы тереңде жатыр. Достар, рухани байығыңыз келсе, театрға келіңіздер. Надежда Птушкинаның пьесасы негізінде қойылатын туындылар барлық кезде де көрерменнің жоғары класына бөлінген. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театры ұсынатын «Ойпырай, сол Татьяна мекен» комедиясы да біреге шығармалардың қатарында. Ендеше, достар, сіздерді театрда күтеміз. Бірнеше ғасырлық тарихы бар Шекспирдің бұл шығармасындағы махаббат деген қасиетті ұғым адамға терең ой салары рас. Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры «Ай десе аузы, күн десе көзі бар» сұлу бойжеткен Джульеттаның бір көргеннен мұздап тұтанған Ромеоға деген ғашықтық сезімі Қосаққудың ақ махаббаты баяндалатын туындыны көруге шақырады. Қойылымның қоюшы режиссері Тәжікстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Султан Усманов. 20 ақпан күні Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театрында Евгений Шварцтың «Көлеңке» атты пьесасы негізінде премьера өтеді. Қоюшы режиссері Алексей Мельников. Туындыға өз бағаларыңызды беріңіздер. Алғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының өнерпаздары ақын-драматург Иран Ғайыптың «Фатима» атты қасірет намасын ұсынады. Бұл қойылымда ардақты ұстаз аяулы ана Фатима Ғабитованың өмір жолы суреттеледі. Ұлы Отан соғысы, қанды репрессия мен аштықты басынан өткерген батыр ананың тағдыры көңіл толқытары даусыз. Бүгінгі жастарға берер тәрбиесі де мол. Қазақ елінің тәуелсіздігін аңсап, дербес ел болуын армандап өткен, қыршын кеткен алаш азаматтары арыстарымыз Біләл Сүлеевтей, Ілияс Жансүгіровтей, Мұхтар Әуезовтей ұлы тұлғаларға жар болған Фатима анамыз жайындағы қасіретнамаға келіңіздер. Ғабит Мүсірепов атындағы академиялық жастар мен жасөспірімдер театрының сахнасында. Ендеше сіздерді театрға шақырамыз. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында Тілендиев атындағы академиялық фольклорлық этнографиялық оркестрінің концерті өтеді. Көркемдік жетекшісі және бас дирижері Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Дінзухра Тілендиева. Соңғы есімше туындысы Оралхан Бөкейдің «Атау кере» шығармасының желісі бойынша Максим Горький атындағы академиялық орыс драма театрында қойылады. Бұл адалдық пен арамдық, әлсіздер мен мықтылар арасындағы қарама-қайшылық. Бірі тура жол тапса, екіншілері өмірден бас кешіп, адасады. Бұл қазақтың әйгілі жазушысы Оралхан Бөкейдің соңғы шығармаларының бірі. «Лика» – бір махаббатта екі оқиғатты лирикалық өсиетті жас сахна театры ұсынады. «Лика» – табысты жас актриса. Кинорежиссерге ессіз ғашық болған бойжеткен күйеуінен бір жола кетіп қалады. Ал үлкен әпкесі Нина болса, анасының өтінуімен сіңілісінің отбасына оралуға көндірмек. Бірақ екеуінің жеке өміріндегі байланысты білгенде Нина қажетті дәлел табалар мекен? Театрда кездескенше.